Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Мінекей қарап отырсаңыздар, салқын күндер, мұзды, аязды күндер артта қалды. Бұндай салқынды 2007 жылдары, егер Шымкентте болсаңыз, байқар едіңіз, минус 29-30-ға дейін барды температура көрсеткіштері. Біздің борт сол бойы жаңа 20 сантиметр сол бойы қалды. Өткендегі уәде еткендей, жаңағы осы салқындар басталар алдын бір видео түсірген болатынмын. Биіктігі борттың жаңа 20, ортасы 40-30, ар жағы 20, сол бойы қалған еді. Енді Құдай қаласа, мына қар еріп болған соң не істеймін, қайтадан видео түсіретін боламын. Шуалшандар арасында тірі қалды ма, жоқ, тірі қалған жоқ па, оны барлығымыз бірге көретін боламыз. Бұл экспериментальный борт болды. Ендеше арнамызда алыстамаңыздар. Құдай қаласа, алдағы уақытта видео түсіретін боламын. Және ескертетін жай, біздің телефон номер өзгерді. Описанияда қалдырып кететін боламын. Сұрақтарыңыз болса, тікелей шығатын, жаңа звондап хабарласам дейтін болсаңыздар, сол нөмірге хабарласасыздар. Жаңағыдай видео ұнаған болса, лайк басып, өз ойларыңызды комментарийға жазып, каналымызға подписка жасаңыздар. Сау саламат болыңыздар.